Облыстық көпбейінді аурухананың онкологиялық бөлімшесінде қатерлі ісік ауруларының алдын алу және ерте анықтау мақсатында ашық есік күні ұйымдастырылды. 40-тан астам қала тұрғыны консультативтік қабылдаудан өтті. Естеріңізге салсақ, 4-ші ақпан дүниежүзілік қатерлі ісікке қарсы күрес күні. Онколог дәрігер қабылдауға келген әр адамға консультативтік кеңес береді. Бұндай іс-шара тұрғындарды онкологиялық аурулардың алдын алу шаралары жөнінде хабардар етуге бағытталған. Қабылдауда 42 адам қаралып, онкопатологияға күдік анықталды. Для нашей области это очень актуально в связи с тем, что Ақмола облысы онкологиялық аурулардың деңгейі жоғары 5 облысының қатарында. Себебі бізде 65 жастан асқан егде жастағы адамдардың үлесі көп. Сондықтан онкологиялық аурулар жөніндегі мәселе жылдар бойы өзекті болып қала береді. Ашық есік күні аясында тұрғындарға барлық негізгі мамандардың консультативтік қабылдауын ұйымдастырдық. Яғни бұл маммолог, хирург және гинеколог. Кез келген ем алушының кеңес алуға мүмкіндігі бар. Сондай-ақ осы іс-шараның арқасында 13 адамға қатерлі ісікке дейінгі ауру белгісі бар екені анықталды. 20-дан астамында басқа да патологиялар бар. 3 жылда облыс бойынша онкологиямен сырқатталған науқастардың саны артып келеді. Бірінші орында өкпенің қатерлі ісігі. Сарапшылар бұл дерт темекі шегетіндердің 90%-ке жуығында анықталатынын атап өтті. Екінші орында онкогинекологиялық аурулар. Біз 13 әйелді қабылдадық. Оның ішінде жатыр мойны эрозиясы бар 5 әйел анықталды. 25 жастан 60 жасқа дейінгі нәзік жандыларға анализ тапсыру үшін биоматериал тапсыруды ұсынамыз. Жатыр мойны обырының ауруы асқынып кеткен жағдайлар өте көп. Оларға арнайы емдеу шараларын өткізу қажет. Жатыр мойны обырын анықтау қиындық тудырып отыр. Себебі кадрлар мен бақылау бөлмелері жетіспейді. Айта кету керек, елімізде онкологиялық көмек көрсету шараларын жаңғырту және дамыту жөнінде жаңа кешенді жоспар әзірленді. Жоспар аясында қатерлі ісікке қарсы күрес жөнінде түрлі іс-шаралар, сондай-ақ онкологиялық орталықтарға арналған жабдықтар сатып алынады және емдеу мекемелері жаңғыртылмақ. Анар Рахымжан, Рахат Салиев, Алишер Шакубаев, Көкше ақпарат.